Сәлеметсіздер ме достар, мен сіздерге қазір тез арада шақыру бюджет жасау жолдарын көрсететін боламын. Ешкімге ақшаға жасатпай қойыңыздар, одан да дәл осылай өздеріңіз жасасаңыздар болады. Ең бірінші біз қалай жасаймыз? Бірінші біз өзімізге шаблон алып алғанымыз жақсы, задний фонға футаж дейміз ғой, мысалы YouTube-тан осындай бір футаждарды алсаңыз болады. Қазір қалай іздеу керек екенін көрсетемін. Мысалы мынандай. Неге осындай неше түрлі ортасына жазуларды жазып деген сияқты неше түрлісі бар ондайдың YouTube-та, басқа жақтан іздесеңіздер болады, мына жақтан тұр мінекей. Просто так шаблон десеңіз, шаблон пригласительный деген сияқты, шаблон ұзату той, немесе футаж свадьбе жаңа пригласительный деп жазсаңыздар примерно шығарып бере берді. Футаж деген сол жасыл фонда жасалып бергені. Мінекей мынандай вариант та бар екен, если что осындай футаждарды аламын дейтін болсаңыз, міне астының жанында поделиться деген бар. Копировать етіп сілтемесін көшіріп алайық. Енді соны Telegram-ға неке скачаться YouTube дегенге жібересіз сілтемесін. Сол кезде сізде видеосын да алып береді, музыка болса музыкасын да алуға болады. MP3 деген бассаңыз, тек қана соның музыкасын алып береді. Маған видео керек, мен максималды ең жоғарғысын таңдаймын, 1080 деген. Мінекей шықты. Қазір жүктеліп отыр. Мына жерде оның алдында анда видео жүктелді көрдіңіз. Сілтемесін жібердім, маған шықты, и мен жүктеп алдым. Енді қазір науда мысалы 5 минуттың ішінде жүктеледі деп айтып тұр. Мінекей мына видеомыз шықты, енді өзімізге басып алу үшін мінекей осындай бір видео астына жаңа поделиться дегенді басып скачать етіп сохранить етіп аласамыз өзімізге. Болды, бізде задний фонда футаж дайын, енді бетіне текстерді жазып жасай берсек болады. Мысалы так мен CapCut-пен монтаждай, CapCut деген өте ыңғайлы. CapCut деген приложениеге кіресіз, новый проектті басып жаңа футажыңызды тауып алсаңыз болады. Или болмаса қай футажын айтып жүрген, мына футаж болса мына футажды ала беруге болады. Мысалы мына футаж күшті ма, или екінші футаж күшті ма, қайсысы ұнайды ала бересіз. Мынаның несі келмейтін болса онда ана екіншіні аласақ та болады. Сразу мынаны ала салайыншы. Так қайсы еді жаңа, мына ма еді, осыны ала салайын. Осыған үлкен болып көрініп тұрады екен. Мынаны удалить салайын, мынаған жаза беремін. Мен тексттерін дайындап қойғанмын заметкеге, мінекей тойға шақыру. Мысалы осылай да осылай. Мен ананы көшіріп ала салайын. Копировать дейтеміз да мына жаққа. Тексттің үстін басамыз да давай текст деген үстіне жаңағы жазуымызды жазамыз. Астына түсіріп қоя салайық. Астына түсіріп қоя салайық. Көрдіңіз бе, мен осылай толтыра беруге болады. Қараңыз ана жерде Қ, Ғ деген қазақша әріптер біртүрлі болып тұр. Біріншіден цветін таңдап алайық. Неге стиль деген жерге кірсеңіздер неше түрлі цветпен бар. Шрифт деген кірсеңіздер неше түрлі шрифт бар. Бірінші жаңағы стильмен андай бір нелерін таңдап алсайын цветтерін. Ну уақытша мен былай біреуін таңдаған болсам, егер осылай таңдаған болсам, мысалы ана қараңыздар Қ, Ө дегендер біртүрлі көрініп тұр. Енді шрифт дегенге барсам, міне русскийдің ішінде неше түрлі қазақша нелер де әдемі көрініп тұр. Мысалы көрдіңіз ба, мынау да нормально екен, мысалы мынау да нормально деген сияқты. Мысалы мынаны алған болсам, ну енді цветтері ыңғайсыз болып тұр ғой, маған көк түсті таңдайыншы. Көбіне көк болғанда да бір жасыл көк па, или бір жасыл қыштау ма, бір цвет обработка тен басқа бәрі тұр. Мысалы неше түрлісі задний фондағы тенің цветі, если что-ның цветін өзгерту керек болса мына жерде мына түсті шамалы таңдап көруге болады ғой, болатын сияқты. Тенді алып тастай салайық, тенге ақ қойын бәле. Ондай емес, лучше былай аласайшы, осылай істейік та. О, мынау әдемі екен, иә, енді әдемі болды. Енді әдемі болды. Если что ары қарай өзгертетін болса өзгерте беруге болады. Неше түрлі эффекттер бар, басқа бар. Жаңағы несін өзгертемін десеңіз жирный аласыз ба, басқа қаласыз ба, мінекей бүйтіп жаңағы жылысыңыз шығатын жирный деп тұр. Бүйтсеңіз сәл жирныйлау болады, әдемі қалыңдау, әдемі көрініп тұр. Үстін тексті көтеріп тұрасыз да жаңағы қарай жылысасыз осылай. Ну если что мынаның алдында сөз жазу керек па, мынаны копировать ете салайыншы, андай созбай ақ. Маған енді қандай той керек, шақыру билет деймін ба, или ұзату той деймін ба? Ұзату тойдың текст ау деймін. Ұзату той болса ұзату той дей салайыншы. Ұзату той, анау жаңа копировать етілмеді ғой. Ну ладно, қайтадан істей салайын. Стиль, свет, свет қайсы еді, мына свет таңдаймыз. Стильдің ішіне кіреміз да жаңағы шрифтқа кіріп, енді шрифттің ішіндегі мына шрифт таңдай салайық, или мынандай неше түрлісі бар екен. Анимация беруге болады шығуына, мінекей көрдіңіз ба. Про дегендер сәл платныйлар, сосын андай бесплатныйларын алыңыздар, жанында ешнәрсе жоқтар бар, бесплатныйлар. Бүйтсеңіз мынау жоғары жақтан шығады, астыңғы жақтан шығады деген сияқты. Мынаны бүйтсеңіз былай шығады, сәл бүйтіп созсаңыз жай асықпай шығады, мына бүйтіп
неше түрлісі бар мына жерде, былай өтсеңіз мынандайы бар, мынаны өтсеңіз мынандайы бар деген сияқты. Енді өзіңізге ұнағанын ала бересіз ғой. Мен енді примерно мынандай светті таңдай салдым. Артқы артынан кететін кездерде кетуінде істей беруге болады. Анимация мысалы келуі ғой, жаңағы шығуы, вот деген. Енді вывод деген наоборот кетуі. Бүйтсеңіз артқа қарай задний бар кетеді, мынандай соза салуға болады. Онда мысалы осылай ұзату той кетті, болды, созуың қажет жоқ, мына жерге дейін жетеді. Дальше ары қарай құрметті ағайын туыс бауырлар бірдеңе дегенде дальше қосып жібере салайық. Құрметті ағайын туыстар, бұған да анимация бере салуға болады. Стиль анимация, болды, кейін анимацияны таңдай саласыз. Мен өтірік өтіп баса салайыншы, мынаны бастым, мынаған мынаны бастым, мынаны баса салайын ба, мынаған арт жағына біреуін баса салайын өтірік өтірік. Сонда мысалы қараңыз, бүйтіп келді да келесі уже ұзату тойдың несі ары қарай құрметті достар ағайын туыс жекжаттар деп ары қарай кете береді. Қысқартып өзіміз қысқартамыз да осылай қысқарта береміз. Дальше ары қарай дәл осылай копировать етіп келесі текст жазып кете береміз. Копировать етеміз да міне, мына текстің орнына мынау да дәл солай шығады. Келесіде мына текстің орнына өзіміздің текстімізді жаза саламыз. Келесінде осылай осылай өшіріп дәл ары қарай жазатын болсақ кете береді. Осылай осылай жазып көріңіздер ғой, келесі болатын жері осындай жер, баратын жері осындай жер, жаңағы той иелері деп бәрін осылай өткізіп жасай беруге болады. Енді бізде былай қарасаңыз почти текст дайын, осылай осылай кете береді до конца, соңына дейін. Полный текстімізді жазып алғанша, мысалы мына текстің бәрін жазып алғанша осылай біртіндеп біртіндеп шығара беруге болады. Мен абзацқа бөліп қойғанмын, көріңіз ғой, бірінші тойға шашу деген бірінші кетеді, екінші мына құрметті бауырлар, үшінші жаңағы аты туралы, одан кейін тойдың болатын күні, мекен жайы, той иелері деген сияқты. Сөйтіп жеке жеке бәрі жазылу керек осылай. И задний фонға музыка қоятын болсаңыз, ютубтан аламын десеңіз, ютубтан ала салғаның өзіңізге жақсы. Енді мен бірақ ютубтан алып қазір қолданбай қояйын, өйткені авторский нелер ұстайды. Ютубтан алатын болсаңыз былай істейсіз, міне ұзату той музыка. Мінекей мына жерде неше түрлі музыкалар шығып тұр. Если что, мына музыка керек па сізге? Егер осы музыка керек болатын болса, жаңағы міне Роза Әлқожаның поделиться басасыз, скопировать. Дәл жаңағы мен ана жаққа телеграмға мен сілтемесін жібердім ғой, ол жаққа сілтемеде мен видеосын алғам. Енді маған музыкасы керек. Музыкасын алатын болсам дәл осылай и музыканы неге жібере саламын, ютуб жаңағы капкатқа жібере саламын. Мына жақтан емес, мен мына жақтан басқа фонетикадан бесплатно бір музыка ала салайын, әйтеуір бір авторский ұстап қалар, бесплатно бір нәрсе, любой бір әнді. Поделиться міне жоғары жағында оң жақ бетінде поделиться, тағы да поделиться, капкат разрежит, міне вообще өзі музыкасымен бірге шығады. Деген сияқты. Енді мына жерде басқа музыка қойсаңыз әдемі, одан да әдемі болады ғой. Енді жаңағыдай қыздың ұзатуына байланысты музыка болатын болса, и дальше осылай осылай бітеді. Видеоның соңына келген кезде музыкаңызды қысқартасыз да удалить етесіз, видеоңызды осылай сақтайсыз. Все болды, экспорт деген басасыз и видео сақталды. Ешқандай қиын емес, біреуге заказ беріп олай жасағанша осылай өзіңіз жасай салған жақсы. Үйдегі кішкентай мектеп оқитын болсын, үйдегі жастарға істетсеңіздер мынаны бірден қағып алатын, үлкен кісілерге сәл қиындау болуы мүмкін, жастар бірден үйреніп алады. Болды, осылай біздің видеомыз дайын, осылай істесеңіздер болады.